27 күнгі Шымкент қаласында өтетін турнирде өзіңіздің дайындығыңыз қалай, жақсы өтуде ма? Шүкір, дайындығым жақсы өтуде. Осы Алмас ағайда жайында Алматы Файт Академияда дайындалып жатырмын. То есть күрес жағынан батыр рестлингті дайындаламын, ал грэпплингтен чекматта дайындаламын. Основной осы жерде дайындаламын. Дайындығым шүкір, ойдағыдай. Құдай қаласа, жарыста көреміз дайындықты, тексереміз. Жалпы бабымдамын десе болады. Қарсыласың жайлы бір-екі ауыз сөз айтсаң, және де оған айтатын ескертулеріңіз бар ма? Мен қарсыласыма, мен гран-приге қатысам, ол қарсыластарымыз әлі. Кіммен түсетініз белгісіз, но бірақ бұл жерде фаворитті ойлаймын, фаворит кім деп ойлаймын? Асхат Акимов деген жігіт деп ойлаймын фаворит. Бұл кісілерге айтарым жоқ, травмасыз, сәттілік. Асхат братан, сәттілік. Сізге де сәттілік, және де осы бір залда жаттығу жасап жатқан бауырларыңызға да айтарыңыз, сәттілігіңіз бар ма айтатын? Әрине, олардан не күтесіз? Әрине, бұл жерде дос балдарым, Шухатай Ерасыл және Самир Ахмесов деген дос балдарым бар. Бұйырса бірге дайындалып, бірге шығамыз. Оларда да дайындығы жақсы, оларға сәттілік, Құдай қаласа. Оларда формада жақсы өнер көрсетеміз деген ойдам. Жақсы, біз де дәл сондай ойдамыз, сәттілік. Өзіңіздің соңғы жекпе-жегіңіз жайлы айтып өтсеңіз. Мен соңғы жекпе-жегімде түсініксіз жағдайда жеңіп қалдым негізімен. Мен ол кезде бір күнде аяқ астынан айтты жарысты. Бір күнде 7 килограмм қуалап, өте қиын болды маған. Аяқ астынан шыққан соң ол жерде судьялардың шешімімен жеңіп қалдым, бірақ осы шешімге келіспеймін былай негізі. Әділ болмады деп ойлаймын осы шешім. Бағдос, Құдай қаласа, ол жаңағы гран-приге шығады. Соңғы жекпе-жегі жайлы айтып өтсеңіз. Соңғы жекпе-жегі Бағдосымыз айтты. Әділ емес болып деп оны келісесіз ба? Шақырыңызға? Иә. Бағдос ұпай жағымен алып отырды. Күреспен тейкдаундар жасады, олар берісте есептеген жоқ. Контроль жақсы болды. Сондықтан мен де өзім бағдасы ұтты деп едім. Мен де осы спорттан қаншадан бері жүрмін ғой.